Жақын арада қазақтың лепсі атанған Серікбол Сайлаубек алға шығармашылық ән кешін өткізбек. Жаз бойы қызу дайындыққа кіріскен әнші көрерменді немен таңғалдырмақ? Назарларыңызға тілшіміздің бейнематериалын ұсынамыз. Сайлаубектің қарқыны тау қопарарлық. Сері жиған тергенін дүбірлі шоуға шашпақ ниетте. Қазір сол кешке буынып, түйініп дайын отыр. Көрісті. Айта кететін жайт, бұл әншінің алып шаһардағы алғашқы ән кеші болмақ. Есесіне айтулы шараға жаңа әндер жаздыртып, көрерменді таңғалдыратын шоу ойластырып жатқан жайы бар. Ескі хиттарым бар деген сияқты, кәдімгі емнесін айта беретін болдық. Республика алаңына бар, сарайына бар. Өзіміздің жеке концертімізді берсек пе деген ниет, соған дайындалып жаз бойы осы. Жаңадан жаздыртамыз енді жақсы-жақсы әндерден кішкене, толықтырамыз кішкене, өзіміздің ән жинағымызды жаңарту керек. Енді оған бір 2-3 айдай отырып жаңартамыз, оған шамамыз келеді. 32 жасар әншінің жаңа әндер жаздыртуға біраз қаржысы кететін түрі бар. Одан қалды әртістік киім тағы бар. Сонда Серікболдың қалтасы қалың болғаны ғой. Білмеймін. Біз енді сөйлей береміз ғой әсті. Не ол? Біздікі не ол? Қиял ғой. Мандай болса екен, мандай болса екен деп айтып көре жатамыз. Уақыт сағат кейін уақыт көрсетеді ғой қалай. Қаз мен мына жақтан ұшып шығам деп айтып қойып, байқамай мына жақтан серіп шықсам тағы болмай деп ол анада ұшып шығам деп еді ғой деп. Тек қана әнмен емес, биімізбен де таң қалдырып деген сияқты бір адамдардың көңілдерін көтеретіндей бір қызықты миниатюралар ойнап кеп ән айту керек па, соның бәрі жағын соны ойластыру керекпіз. Билеп шықсам ба деген бір ерекшелік қосқым келіп жатыр. Тек қана әнмен емес, би қырынан да көрсетейін жаңағы. Мына бала да билей алады екен ғой, мынау кәдімгі өнерлі азамат екен ғой дейтіндей қылай. Би демекші, әншінің ой жеңгелеп билегені бар. Ырғақта өңге қимылдағанды ұнататын Серікбол мырза бұл тұрғыда өз-өзіне сенімді. Ой, маған би дайындықта бір 2 ай жетеді. Арман арман төселет, нұр ойнаған жүзіңе. Қараймын да таңғаламын, қарындасым пай-пай-пай. Әнші де, биші де, әртісі де Серікбол Сайлаубектің көп ұстындыратыны сонша, тіпті кейбірін ұмытып қалатын көрінеді. Қандай жағдайлар болады? Киноға түскен ме? Соқыр махаббат деген киноға түстік, Севе Махмуди қарындасымыздың киносында. Енді әртістерді қазақ елінде сол той ғой асырап жатқан. Жасыратын несі бар? Концерттерден бір қатты бір түсіп жатқан қаражат жоқ, қатты бір не ондай жоқ, ол анау расходымен кетеді, арена зал бар. Светі бар, сахнасы, звугы бар, бәріне кетеді. Той болмай қалса бітті онда. Күн көрісі тойға байланған Серікбол мырза тіпті оны бөлек бір салаға жатқызып пәлсапаға теңейді. Поиске әнді айтқан кезде де оны беру манерасы болған дұрыс. Беру подачасы, және өзіңе қызық болу керексің. Ол тойда өзінше бір кәдімгі философия ғой. Оқыға сап ән айтты, кішті-кішті айтып, ашылып кете берген деген әңгіме емес. Әркім өте бермейді тойда, сондықтан да бір өзінің бір несі бар өзі, техникасы бар. Соны тауып алсаң бәрі дұрыс болады. Естідіңіздер ме? Той бизнесте пайда тапқысы келетіндердің құлағына алтын сырға, тойдың техникасын үйреніңіздер. Ең бір бастысы өз-өзінде әнші де, әртіс те, адамгершілігі мол. Бір сондай бір жақсы азамат болып шыққан дұрыс та, ниеттен. Сол кезде халық жақсы көреді. Осы кеңестеріңіз алда өтетін кешіңізде қажет болып қалар. Сондықтан өз сөзіңізге өзіңіз де құлақ түре жүріңіз. Гүлайна Ақсұңқар, Темірбек Нұғманов, Headliner.